Облыс әкімі Ғали Есқалиев облыстық қоғамдық кеңес алдында есеп берді. Атап айтқанда 2021 жыл мен биылғы 6 айдағы өңірдегі әлеуметтік экономикалық дамуына тоқталды. Қоғамдық кеңес мүшелері басқосуда қоғамды толғандырған мәселелерді көтеріп, облыс әкіміне өз сұрақтарын қойды. Сондай-ақ түйінді түйткілдерді шешу бойынша ұсыныс тілектерін де жеткізді. Қоғамдық кеңес мүшелері облыс әкімінің есебімен алдын ала танысқандықтан ұзын сонар баяндама оқылмай, жиын сұрақ-жауап түрінде өрбіді. Алғашқы сауалды Алтынай Есқалиева қойды. Қоғам белсендісін бос жатқан жерлерді кері қайырудың барысы туристік саланың даму алаңдатады. Өңір басшысының айтуынша осы кезге дейін 1 миллион 300 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Дегенмен бұл бағыттағы жұмыс көңіл көншітпейді, деді әкім. Сондықтан игерілмеген жерлерді анықтау шарасы ширай түспек. Туризмді дамыту бойынша бірқатар жоба жүзеге асып жатыр. Оның ішінде Шалқар көлінің жағасын жайластыру, хан ордасына жол салу сияқты маңызды шаралар атқарылуда. Өңір үшін өзекті киік мәселесі қоғамдық кеңес мүшелерінің назарында. Жуырда бұл бағытта үкімет жол картасын бекіткен болатын. Осындай ұсынысты көптеген қатысушылардан тәуелсіз, независимый, тәуелсіз жұмыс тобын құру керек, осы жол картасының орындалуын, дұрыс орындалуын қадағалау үшін. Өйткені бізде де былай болады, көп жағдайда жаңағы іс жоспарлар жасақталады, бағдарлама жасақталады. Бірақ түбіне келгенде орындалудың сапасын қадағалайтында дұрыс ұйым болмай қалады. Жол картасы бекітілді. Бірақ шыны керек, маған бұл жол картасы, қазіргі бекітілген жол картасы мені қанағаттандырмайды. Сол себептен біз қайтадан жаздық министрлікке, жаңа жол картасын құру бойынша қайтадан нақты дұрыс жол картасы бекітілсе, онда міндетті түрде өзі біздің қоғамнан қоғам белсенділерді сол жұмыс тобына қосамыз. Өйткені тек қана мемлекет органдар емес, жалпы жағдайды халықтың мәселесін білетін, халықтың атынан сөйлейтін кісілерді болу керек сол топта. Облыс әкімі шағын жинақты мектептердің мәселесіне де тоқталды. Бүгінгі таңда мұндай 215 оқу ошағы бар. Олардың 90% әбден ескірген. Әрі статистикалық сараптамалар олардағы білім сапасының да мәз емес екенін көрсетті. Сондықтан мәселен шешу уақытында Ғали Есқалиев қоғамдық кеңес мүшелерін білім басқармасы мамандарымен бірге салаға талдау жасауға шақырды. Ал Мағауия Есмағұлов Қазталов ауданындағы сақалды құрылыстардың жайына назар салуды сұрады. Бизнес министр Қазталов ауданындағы нысандардың, соның ішінде мына ФОКтың мәселесі, құрылысы әлі өзінің шешімін таппай отырған, және мына мектептер, үш мектепке күрделі құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Олар да оқу жылына әзір болғанын қалар едік. Мына Казталовкин ФОКы, сосын Чапай, қала үш ФОК бізде өкінішке қарай тоқтап тұр. Әртүрлі себептермен үш мектеп бізде Казталовкин мектебі мердігері қазір қосымша қаражат алып отыр. Оны корректировка сұрады. Жұлдыздың мектебі бойынша мердігер жозықсыз болып шықты. Біз қазір оны ауыстырып жатырмыз. Сырттан келген мердігер, сондықтан шын керек ол дұрыс жұмыс жасамай жатыр. Біз оған тиісті айыппұлдар салып қазір ауыстырғымыз келеді. Сарықұдықтың мектебі де биыл бітеді. Сондай-ақ басқосуда жаңа қаладағы тоқтап тұрған құрылыстар, мал етінің бағасын көтеру, бейнебақылау жүйесін жетілдіруге қатысты сұрақтарға қала әкімі, басқарма басшылары жауап берді. Облыс орталығын жайластыру да өзекті. Бізде бірнеше қаланың шетінде көшелерде, әсіресе Сарытауда аялдамалар жоқ. Қыста немесе ыстық жазда байқайтын болсаңыздар, қыста аязды күндері әйел адамдар өздерінің етегіне балаларын жауып автобус күтіп тұрады. Өйткені ол жерде аялдама жоқ. Екіншіден ол жерде екінші автобуста басқаларды 25 минуттан артық. Біз әдейі кейс жасадық, фото видео түсірдік. Ол енді дәлелденген нәрсе. Екіншіден спорт және балалар алаңдары, өзіңіз білесіз, әрине орталыққа әр жерде микрорайондарда салынып жатыр. Бірақ ремзавод, ескі аэропорт, Сарытау, тиісті фабриканың бер жағы бар. Басқа да қаланың тағы да шет жақтарында спорт және балалар алаңдары жоқ. 130 аялдамада мүлдем аялдама жоқ. Яғни ғимарат та жабдықталмаған. Енді жалпы есеппен алатын болсақ, бір аялдама ең арзаны 2,5 миллион деп есептесек, жаңағы 130 аялдамаға есептей беріңіздер, жоқ дегенде 320 миллиондай ақша керек. Бизнесқа шақырып, қазіргі таңда осы 3-4 аялдаманы биылға беріп жатырмыз. Сол жерден бір жағын магазин, бір жағынан жылы аялдама ретінде жасау, енді ол жоспарда бар. Бізде де 500-ге жуық аула бар. Қазіргі таңда соның ішінде
елу пайызына жақын біз жөндеуіміз қажет. Енді соның ішінде 100-ге жуық аулада мүлдем балалар ойнау алаңы жоқ деп айтуға болады. Енді өте ескі. Енді бір ауланы абаттандырып шығу үшін балалар ойны мен спорттық алаң мен 35 миллион теңге мен 50 миллионның арасында. 2,5 миллион теңге болса, ол, в принципе, көтерілетін нәрсе. Бірақ бірінші кезекте әрине жаңа өзіңіз айттыңыз, егер кәсіпкерлердің қызығушылығы болса, бірінші кезекте сондай аялдамаларды бекітіп, оларға мүмкіндік беруіміз керек, сол жерде бизнесті ашу. Яғни өздері салат павильонды, біз тек мүмкіндік береміз бизнесмен айналысуға. А басқа осындай қызығушылық танытылмаған жерлерге өздеріміз жоспарлайық, кем дегенде 50 аялдаманы келесі жылға. Тәуелсіздік жылдары Зачаганск кентіне жапсарлас іргелі елді мекен пайда болды. Халық арасында құс фабрикасы атанып кеткен саяжай қоғамында қазір мыңдаған жан тұрып жатыр. Соған қарамастан мектеп, балабақша, емхана сияқты әлеуметтік нысандардан ада жолдар жоқ. Салдарынан тұрғындар орталыққа ағылып, бала оқытады, емделеді, жұмыс істейді. Саяжайға елді мекен мәртебесін беру туралы ұсыныс бұған дейін облыс әкімінің атына жолданған болатын. Бірінші сұрағы: құрметті Ғали Нәжімеденұлы, де юра де-юро саяжай, де-факто елді мекен болып табылатын птицефабрика мекенінің ресми елді мекен мәртебесін беру туралы ұсынысымды қанағаттандыруға не кедергі? Қаланың аумағына кірсе, әрине, барлық әлеуметтік нысандар, жолдар, жарық, басқа су құбырлары, канализация, бәрін өткізуіміз керек. Мен жалпы қарсы емеспін, қала әкімі қарап шықсын, оның ертең қандай қаражатқа шығатын, заңды түрде оны қалай өткізетін. Бірақ бізде одан басқа да шағын аудандарымыз бар. Мұнда Самал бар, тағы басқалар бәрі дачны учаскелер болып есептеледі. Ертең олар қалаға кіретін болса, біз сонымен қатар, басқа жұмыстармен қатар, мына үйлердің несін құнын да өзгертеміз, да, салықты өзгертуіміз керек. Қазір дача ретінде бәрі тұр, арзан болып ешқандай. Өте шағын салықтарды төлеп, ертең қалаға кірсе, тұрғын үй ретінде танытылса, әрине, салықтарды көбейеді. Соның бәрін мержамындарды қарап шығыңыз. Птица фабрика басқа мына саябақтармен салыстырғанда сәл не ұйымдастырған шағын аудан қоянда, биыл қазір жолды саламыз, тағы басқа инфрақұрылымды өткіземіз. Басқосуда қоғам белсендісі Нұрлан Сәдірдің Орал мен Атырауды теміржол желісімен байланыстыру турасындағы ұсынысы да жеткізілді. Тайпақтың жанында калий тыңайтқышты шығаратын кәсіпкермен келістік. Ол Оралдан Индерге дейін теосын жасап жатыр, теміржолдың теосын жасап жатыр. Қателеспесем 315 шақырым. Ол Тео қазір жылдың аяғына дейін біту керек. Сосын Тео жасап болғаннан кейін біз үкіметке және темір жолға, Қазақстан темір жолына барамыз. Жалпы мен қолдаймын, бізге темір жол керек. Және кәсіпкер, компания, үлкен компания, шамамен 800 миллион доллар салғысы келеді сол заводқа. Оған да керек, өткені ол шамамен жылына 6 миллион тонна осы тыңайтқышты жеткізу керек қой нарыққа. Ол көлікпен, автокөлікпен жеткізе алмайды ондай көлемде. Жол құрылысының сапасына мән беру, ондағы техникалық бақылауды күшейту, жасыл белдеу жобасының нәтижелігін арттыру сияқты өзекті тақырыптар көтеріліп, шешу жолдары айтылды. Сондай-ақ мектеп оқушыларын тегін тамақпен қамтамасыз етуге аса көңіл бөлген жөн дейді қоғамдық кеңес мүшелері. Облыс әкімі аталған мәселені назарда ұстауды өзінің орынбасарына жүктеді. Жалпы басқосуда қозғалған түйткілдерді шешу бойынша алдағы уақытта атқарушы билік пен қоғамдық кеңес мүшелері ықпалдаса жұмыс істейтін болады. Рауан Дәле, Рүстем Мешжанов, Талғат Маратбаев, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.